Kelinga sallarga respublikaga elbek yennaq oyur bahardara turdular. Bu oyur bahara Allah putur jahak putur qaydaq jayyagay. Itinne oyur çölüger tühiri itigar qaydaq ule barıqtagay. Itirga dili kihi beyte onna kümeli höyüktaqtu ebeter oyur ayılgatın bıhıtınan çölüger tühiqtaqtu. Bu tuğunan bugün bihik epset yekbet. Ondan sanalar gıtın, ıytılar gıtın bihik WhatsApp nömerigar suriyen ıtarın. Ağız 910 teo 219 sürbekke 612 diyen WhatsApp nömeri. Studiyaga nömer bir türden 2 otutağız 910 Bilgin üleli hijjarjon itenne nauka lehetre toq kürülektri. Bilgin bihige kramatigar tablitsany körebit ol kurduk. Tablitsatdan köserden saqa herigar kenin kikke hilga ağız aŋar milyon gektarda oyur uakka biljammit bu ekologiyaga janologor jayita qaydagay. Umay bu toyur eskustvenni dik çölügör tüherer ebeter beyte ohurunların keteher orduktu. Umay bu toyur mahan tuhaga taharikka söptu. Olorar John olarak serigar uatugar jayitin tuhunan iten otton oyur lehetlerin uka lehetleri bugün tuha tilahtarın bugün bihi kepset yek. Bizonan sötü gül otton köreçiler bit hanalar gütün ülester gitigar ınarabut ete kehana. Бүгүнге галжаттар бун билгендер мен бүгүн арида элбек бит бары үй кайсыватыгар сыгынак жон жайытын даганы бахар Orsayanın may gıtın sigilitin dağını ırıtar kepseter job. Bilhinlerimin biddi İvan Ivanovich Çekidov. Turmuqa hep olur onu rəbit. Rusya Naukatın Akademiyatın Sibidağ Salatın Kralitav Zona Belgistik Kıhılgalar İnstitutun Üddükü Nauçnay Ülehete Biologiya Bilimin Kandidata. Prasковья Алексеевна Гоголева, Максим Кирович Амосов атынан Хотгулеринге Федеральный университет профессора, Александр Николаевич Федоров, Ирбет Тоңычинчер институт директорын субъятчы, Айына Николаевна Николаева, Саха Республикатын экология министерствэтин оюр кетебилигер, онна оюр хырстаханга департаментин сүрүн инспекторын эбэхнэн тоолатчу. Баалыста көрдүрүккө. Сөп. Илона Васильевна Гаврилева, Саха Республикатын экология министерствэтин оюр кетебилигер, онна оюр хырстаханга департаментин инспекторын эбэхнэн тоолатчу. Вячеслав Владимирович Собакин, Якут лес ресурстарылты оюр хайыстыватын управлениятын салаятчы. Аял Алексеевич Иванов, Артикатағы Государственный агротехнологический университет ойур комплексин технологиятын кафедратын доцена. Она Надежда Васильевна Никитина, Артикатағы Государственный агротехнологический университет ирбеттің ойурун чинчиер сала сәбедесе. Деті бітті? Теке әні. Бігі бұл бұлырын ордук чолан опсенын бахар отуттан бұруттан Bardağın emsalı evet, kamada hijjar jom bolun, attıtgar olurur da hijjar jom bolun. Bu yılgı jılgı bahardır, bit naha elbağı hoqtı bollar, ki tabulitsatın kurduk bitine sen bar. Hattı onu sağı onu sılırtın, bu irbet tonu tulalır egeğe uyur baharı opsayının jayitin üretiyden bar, di, Pisa Nikolayevich. İti tuğ jayıl ağı, tön tağılıqa, opsayının bir irbet tonu mutur uyur baharı. O da irbet tonu uyur, onu otmaz, o da barıda. Олок эти ирбеттоңго карыстыр функциялар. То дейт кана эти оюр хок боллана ирбеттоңго таразы аттынан кеһенен барар. Ол ген боллана эти оюр олок биге олок бутугар биге дойду бутугар хил битер оп бутугар олок хамай тын боплос болар. То ол ген эти кайдак Oyur bahara barara, tühe barara, iti barata irbetonga jayıla kulakan. O lihim bulan etten, iti nüvereti bu gün bugün ere hağalanmatağa, oluq bılır bılır gittin, üretebilirler, merzulta vettir. Doğdi tekana oyur adyanara kehenere, hiruat adyanara, iti barata, iti bihigi prosesleri üretir bulan akbette. Это процесстер үйрәтер битер иде барата. Надала қолыһын булдыган атты биге қайдақтыкын қайдақта көрбеп битеһин иде оюру ебе һәр кетән көрер битер иде дие бит. Сан Николаевич, өсе дирингән бу ирбет тоңга җәйтен тоңны өсе кепсә тиек бисә билеген көннәре бәйбе саналар бүтән тиекка тулыр эггәгә булдын, атыңга булдын җәйте хайдагы тере хулура эн ханагыр Иван Иванович
bu oyur baharın jayita? Jayita ras bula, jayita elbaq bulan baran, kege qaddaqtaanı beheghi oyur baharın atın ayılga prosestırıttan atın girkiyak putu. Hem bir kığın tımnı tadu ili hayın kuyahadu, hem bir ol kurduk eme oyur bahara ayılga prosesi. Qaddaqta bol bütün egin, hem bir bu территорияга идбет тон онна тит уюр бар болганы хим бир уюр бахара бар болуген ону хим бир кете хевиттан онны биле де жактак бут онтонатын болар кага бу прослусивна жегит кер тохрыла уюр бахара тогуч көйдак болой конечно ха огынан баран булар гахаклар биле собус сөрүен уматаллар бәлерегер биле куранык махалары экенен манна үнәр үнәй аңа отмас үнәр була Onda da o kenar bultur, bultara kiren kallin diyen, evet de o böyle suksesiye diyen, böyle onları yeni hitiger, dececen ünlün, manyoğun ünlün diyen, ıtallar ete diyen maktu kim horibut edin. Öyle hem vallana bir et tüttün ato onu kurduk ağayak kıra buluşak kıvallama, o da oluhan buluşak kıvallan dece irbet tanımıt yedeyir, yedeter. Kolbura elbette sayın usta tatıyanlar cemiyetleri kurduk irer bollağına. Bahar kendinden kendim batıra miyetine atıyor. Kendileri arılan bir yerinde. Aa, Allah'a güven bir yer. Ate hige hana atıyor, Ilga Kristal Ministerisi ödülü ettir. Ate, tohut yakahvi ayurbut, bahar bolan sironu, tohumit proces, mannik onlar hayır bollağa de, onu. Tohut yakahvi, Надежда Васильевна. Ну, наличие пожаров в Нучилыгарах, это сатакна Нучилыгарах девикет. Оль Бельбекет, я сэва. Наличие, вот действительно, девушки говорят, значит, если горит перестойный лес, да, это хорошо. Но дело в том, что сейчас у нас горят все леса. Это очень плохо. Мы, когда мы работаем в лесу, мы видим, как они, что случается после пожаров. И вот этот сухостой, который он до сих пор сохранился и стоит, да, и не падает, они распространители больших, одно огромное количество заболеваний. И чтобы вот этот весь сухостой убрать, это вот физически невозможно просто-напросто сейчас. Поэтому пожары в какой-то мере, конечно, скажем, нехороший процесс. Ненужный в большей степени, потому что он не регулируется. Он сам по себе не регулируемый. Вячеслав Владимирович. Это бахар айлка тахим бир болар. Эти хлора этим тенца алхаттан надо болар. Эльбек пайта горючий материал хайр, мустар. Он тут интересный растанан хаят. Бир Allah'ta kolaylıkçı bağırdır, boluktaktırın bolallar, olganın baran teniyitin bir hitak tutuktak. Regulir uysi gınık takmanlık, haddara granitsa tın tutun. Onunla ki hikit tıharın adı da? Обязательно сейчас вот для ограничения передвижения лесных пожаров, особенно низовых, особенно, да, верховые, конечно, все равно будут перескакивать, прокладывают минполоса. Минполоса сейчас, она составляет не более чем полутора метра. Для лесного участка это ничего не значит. Это только конечно. Чуть-чуть остановит низовой пожар. А верховой он все равно перескочит. Поэтому, мне кажется, надо пересмотреть саму структуру. Через ширину вот этой минполосы. Если делать минполосу, то надо действительно делать хотя бы ее 3 метра, как сейчас делают это при лесовосстановлении требуется. Вот Вячеслав Владимирович, я был гирилга, когда Богургатюлен, Кахангатардан, Эльбагулеттенен, Кых Ланалрот, и ты был гы Саинга Тихо Кюрюстах был. Был гы Алтанатан, Юб Артикорюлен, Джамудахсан Эльбета, Tüdon ki evlilen 564 oyur baharlıktara var bunların da teknika 200 hürbe teknikalarını bir. Lan da bu yıl öyle bir talak şey diye kayıp. Bu rengi lirahlarını kılları denyen kodakı
Был еще, еще и аяқты бар. Болсы да дан аяқ. Кирикистраттан дан аяқ. Аял Севич, ты че жайыға қайдақ тұхан Аллахын? Онтон ойыр бара айты, әпеттерін көрдік, естественный процесс бұхен бір қайхан бара бар болыр. Лұқандық, оны утары қайан құрықырды бі республика наға кейін бұла территорията. Олықты, олыр жон олыр әрдерін түгіған көрек қынады. Мен паласағын ұрған ситуаттары контролируемай өттен қаяр. Ата ұрақырдері қатан контролдыр күдікі құлық болазмаңыз. Прасқалып сені ете әттіңде, верховой қолыбыры өрігі күттің ордың сәттенде. Өрігі туарам бар бұты де. Бар бұты. Ете айыр ол сенің бағарын май күтін қолыбыры әңді бағарын еті. Кені қайда қолар ері? Кейтіне күттістіғана, күттігір күттақты ол сені? Отын бағар өз көрігер арағына бір чейін әді бәк. Білігін болан қолыбыры те айылқа кені ол білі әтіңттен, егенттен, шағылғанттан, ұнтымынтай теп олар. Әте көрін тұраңын, мен қастыданың көрін тұрамын, білі жаңыға, жабайған, оны көлінер болып просты. Бейді кейі де тоқты суық сірігер бағар тақсыбытынан бар. Ол болан білі әтің түспі, шағылған түспі деген дейір мастыры бар болар бұтты. Ол оны құрдыққа кәлін түе ұмай бұтынан керен бір. Оны болы ұмайыр материал бар болықты. Ақнағай әлбіқ, өтшоны өссік үскі майыр. Ол тоқ материалы қолы бұл? Ол қолы бұл әте ланқа сәкі өттір бұт бұрты. Көмінің құты? Әті үнтігейін болу, отың ұнылдан әр, білі бігі кең сірбітігер, наға әлбәқ сірі оқсыбаққа қалабыд, тұхаммаққа қалабыд, ұнтығын барыды, отыма ерігер олық жақчы шүгей материал болар әбді. Бұл ланқа, құр ланқа дем бар болар бітті. Бұл рүйінгілері Аллаға ұттырым, оннәлері Аллаға ұттырым. Ұтына, нар оққыр әбалы болағына, әте ойыр егер кей ұттабат бұла, және өттәбәккін дағаны құлы бұра. Ән ойыр егер... Ол ала астарғар, өрәқтәргер, ол сөкі ұмайан керен барда, сәтені ұмайан керен барда тұпияға тағыстаға бөл. Әте ағы сәттенен бір ұмай еді сәттен? Бастан оны ұмайыр. Ұнтым болағына, құлы бұра кейттен білеген самай тұтылықта әлбәқ болады. Ол болағына еті барды. Бүйін жүрінір бұл қандығы жылырды тоқ бар бөктері барды. Ұғылығы тар, тұйға тағыстың білген еті қандар отонның бар бұты бола. Бүйіс бүтінті бөк, тоқ бар. Барғылығы жүрде. Барғылығы жүрде. Ұмайбыт ойыру искусственный дікчөлігер түхәрі нады дұ әбетер айылға бәйетін бәйеті ұғырынырын кәтәхәр ұрдықты бұт оғынан бүгін бігігі кәпсет әбет. Түрденікөз ұтағыз тауғын сәтті, етенне ағыз тауғыз сөз оңты, түкі өз сәтті оңтығы сүрбекке 6-12-ден бігігі ватсапыт нөмірі. Ойыр бағарын кәнеттен жайытын, тенне чөлігер түхәрі тұғынан бігігі бүгін кәпсет әбет. Оның институт, биология институты, де, Иван Иванович, биология институты, еге бұйыл ете чөлігер түхәріге ұлыстарының ғанжан чинчен Бұйылғыттан ағылан алырысы бүлін бір ұлыған үкі ғылақ проекті ғылына. Бұ ойыр бағарын жайытын үйредәйін. Арас өттіттен, ете ұға, почваға барытығар тұғы жайы барын, оның түхөр қасыл ұнтықыда қалырын білер күрдіқ. Барып түйттен химическі аналистылан, айылғатын дағыны, үйінәйетін дағыны күлінді көрін беге ұлған ол ғаңы проекті өлігей жағыд. Сен ғен тұғымен түмік көстерді білген? Түмігеден пока түгі қоқ болады. Үлі химическі аналистар результаттар кілелік. Ата құтын барын үлілән келдевіт, айылғатын көрді құтын ұмайбыт ойыр әлбәқ. Бұл Жыңа барыттың кейі ұлыған бұ бағары ойырға, дейт ойырға, ағахерін ойырғар ұлыған трагедия, отой барта айылға бұт кәқтен бүтті дейіркі қысуқ.
Sen bir uyurmayar, umayan baran beytin köyünün çölüger tüher diye kanadı. Otun, iti canlı uğugar uğabarılara uyur baharıttın diye ne miyepitlere gelsin kayış. İti erbet ton eritin ne bulun hep de ebete kaya. İti kalan duta... Hava, iti ne bir eget ton. Körü hadi yapıp, ben televizyonu avustu paydavadım. Kakras iti toqa. Uğkalitigar. Uğkalitigar. Ona bol da iti ne uyur baharı toqta tuğa uaq. Sibaya uaq. Gen bolla dede? Olaq sibaya uaq. Yeti bollan uaq ayılqa bətin tuğa. Ana uyur baharın eti megaskulon den bar bolla de. Kim bir qayanskay qayalara. Eti megaskulonga bolla ana uyur bahara ağıyaq. Başti uaq kurduk. Jon olara herigar bar. Eti bir qayanskay, bir qayanskay, batagay. Adet çengin dekke hep deyin ne kendirge var atak ol ete kolabur ete u munistar heriger ete mega sklon bolla ete ulahan kaya tugar ete ne hatça uak onu ol hine ete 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 bu proha bir hige as bu kadar hadi yapıp manna kadar mi mini ete tuğuna kapsa bitim ete dinler olok klimatikeskay klimat ete ular yıldın tuga. Köstüyte. Onu bollana te borosta bollana etinlik tarafta bar bolallar etinde bollana borosta buruya diyen bar tuguy. İti boğurime iti biremetten biremetiger iti nehilekten nehilekke iti tuga. Tiğitiger. Jonga ti huanda. Olihin iti problema takabıdı. O atak İdin ne bahar toksu bu. Atacha bilgin bir ki bu yur baharın cayitin barat tünün üreti bar sağalın ne dinedi kapılar. Sağalın ne dir kıksoğ urutur katında ne yur baharın üretilden rahat tağdi. Bir ki institut put trilivite uza het toğla bu yıl. Bir ki nikahla katrilivite onu ontanla ton yur baharın kimata meci kütahuller meci üretiller. Ana tümnağın sağalardan. O da bu bir şey bakıyor. Pozniakov hanıttan. Onu bilgi uyur bahara bir çiğnete onunla ondan kaydak tüttürü çölüger tühereriger ulaşan manlık arılı vatak bu pros huak. Barata bir çiğnete dağını bilir. Ata oğlu yarapiketin çölüger tühereriger tuhanalılardı? Çölüger tühereriger din ondan bilgin hürünün haka heriger uyur beyte çölüger tühereriger erinir bulan turuqtı. Beyetin keteyim. Beyetin keteyim de oltuğuk da kuhağına hoğuk. Beyete dağını uyur bahara aspıtın genine 2-3 yıl iğigar barıta allara ettüger otomaha uzat dillen kirim barar. Onunla kulubura bile valına vazabnavleniye gen bar. 2-3 yıl iğigar tüspüt hime ilbaq ilbaq bulan ünen taksardı. Onunla beyende köre açın bulu uyurga eti ıçıkı. Öyle elbağ elbağ üyünün aldı. İkı yür bolara. İkı, aha, titirik üyünün taksaydı. Ol hiti bahar kanitten bolar. O da üyünün taksar, ondan o otut türden hıl bolan baran kralan beyleri oktundur, kalbıttar oktundur, ölendir. Mustafa sen otu içi kerdilerin kanitten inek üyünün taksan hattı? Doğru. Amir. Onu tuspa. Kerdi, onu. Kerdiğe bollana allarağın üyünün alcanmat. Poşva var, siyeme, siyenelibet. İgin hep. Canı tüttürdün şu an. Turgan yok mu? Kedike nitten specialne tuhtar bal, lise teknicheski meropriyatiye gender bal. Kedike nitten tuğu tal ilgiskavanie. Действие естественного возобновления именно кадделер гарбартын кадэс беттер халларалар именно обсеменительден мастар. Семенные деревья. Семенные деревья халларалар. Çeçik erdiğe daha ingen kirmek. Bu kalıbıra hege departmanlı hettere uçun eder üreticilerin, çinçilerin ilatir dehet o hanatı. Tuhana tak bulak bu. Tuhana be manlık be bitir. Leher balak. Şederse bir. Açığına novukat tütten körü tuhalak. Tuhalak. Orduk çolan çölgü tühri kalıbıra hege departmanlı kadülü lehari. Ne kadar da kapsa kara. Tuhu kitanınca 19 yıl kadılı Сүрінен бейіне лесной пламытынан тоқ тенінен бара тұрып бұтаде, естественно, еденінен. Онтон 2019 жылға ханға қоғын кербеді, компенсационный лес восстановлениеден. Аша арендатардар білесер ұлбыттарғар, төхіні кәрдептер, отчоны олырдылыр ден. Онтон ла бейіға бұға қайрыгар 2019 жылдан хағалан искусственный лес восстановлениеден келді.
onluk can hoş bulma, olun yine barıda istesinde yine bara turmuda. Onu da bilgini kemge bir yakat uçtan turur. Ece öttünün üreti görü ülelerin. Üreti olur dükkanetten, ete bu kartıska kaldırı turundu. Dedinle, u kutullar du kutullu bat. Ta bir texnişiska. İyi digene u kutullu bat. Ve ete bir de üst salı bu kutullu. U kutullu bat. Ola kadar kutakatı içil bak yine aksiri. Ata ol kompetisyonu da sastanılıyor. Amurallar Jeti üçlerin tatırdarga imenna üst sıl verirler. Agrotechnikiskoy oğut oğurulları var. Oğukkanlıktan uje körünler перевод kurduk tuhtu tahtar. Ulabıt tu, ulbap bıt tu. Preживаемость. Eçe mas barıtı şügeydik günen barır da beter hem bir istisini odbor diyen çılda fın barıtı. Preживаемыхынан körüller imenna. Preживаемыха kırab olağına da kol nyen yanık sığılıgar oğuran birerler. Imenna ağıvon toğuvon birgen buluqta. Şüz мастан агона үмүп болуктак именно үнөн турат. Агон бир гана ди. Агатус студенттера эми этичин жерүлөгө кыттыстылар. Диже студенттер үйлөрүн кырты кеп сехен. Тот студенттер эти этелүүдүн курду эти агон олокка киренен би агату мастакынан хака хериге искусственное самостановление курдут. Мастан бу денскэ руюнга. Онна эти питомник арыйбыт өлүхүм асалян кызым деревинде. Голон да мен тойлу хеттер бит студенттер бит он эле хеллер. Он тил из восстановленияга. Той белри лидер атактарына буду шей. Оюр эле хеттер эле штиктер эле лидер атусту калат. Көрөн иштин эле лидер. Ол питомник төхөл бакма үйүндөрүн турары кас кенге. Бир теплицалах бит, закрытый корневой системы 100 на 145 тысяч экземпляров. Кроме того, поле есть. Мы с открытой корневой системой должны сейчас уже потихоньку, значит, опыт набирать. Мы будем это делать. Пока не хватает средств, но будем заниматься еще и посевом, и... Эти павильоны Юнербекет, полигоны, что хотим было речь? Павильон? Питомник. Питомник, питомник. Питомник Юнербекет, ханнары джангет, все лордух так. Это рассады лир курдук болар было, да? О, беги рассады вот курдук болар. А, вот. Потом беги, блин, бябит, тут табыт. Здесь восстановление был уже горный луска. А он то ус, ангар гектарга, ол сеянса вот бябит. Юнербекетен баран олртут, закрытой корневой системой. Студенттер эгин үлөлөрүнөн бара. Эти посевка, студенттер обязательно бараллар, посев тыллар. Там была на лесовосстановление студенттер обязательно идёт дебат. Ну и, конечно, львиная доля это работники, преподаватели, сотрудники, работники АХЧ, все, кто может. Где? Бараллар. Эрбиту тарки бара табара. Лица мужского пола бастан бараллар. Эрбиту тардандар, оно Onu kolubra kas sıl üyüm bütün kentten iddian bir ağıtı ey, iddian olur dağıtı yol kolubra gordu kalın. Так, допустим, блин, Ленская была, она в этом году обследование было, на будущий год у нас досадка. Это ремонт, это как раз агротехнологический у нас начинается. Ленская в прошлом году была страшная засуха и весной, и осенью, и все лето. Ага, поэтому мы будем делать ремонт, это называется досадка. Тоже своими силами Ленский. Ага, и горный улус, значит, на будущий год обследования, через год у нас досадка, если там проценты не очень. Ну, с закрытой корневой системы понятно, что будет лучше расти, чем с открытой корневой системы. Все зависит от почв. Почвы Ленского улуса были очень твердые, каменистые, было очень сложно садить. Везде были камни. А Илгалагин бир цикличность тем барди, Проскурсиана Холубра, эти улахан бахар турды диблах пяти баларин. Онну кулахан бахар Хыл аны хасыл энергиялын сүбү. Онда бир хадды белем булукта. Ата ачыгы сүбү хылына запросто болар бал. Сүбү хылына. Сүбү да хылы менен болот, сүбү бесте менен болот. Бир хакылы бир бул билген лесе бастана билени деген хакылы бир ам бастан бахар кандеттен де кочо атыйлар. Кассы ок Иван чайден театрды кочо ат. О кене 200 сыл турар. Онан эн сразу билем бу саңа бул бүсүрөт. Дагы да. Ondan da otur kiren barallar. Onu ki niyaka etip sökügen onu. Ondan talaktar kiren barallar. O bu yerde o bile de dölü hümet, o vaktar manyağımut, de o kanetten de talaktar bu, dolahan talaktar kolubra de üyettir de kirektire. O bu yerde sağma de bir keteherbi de o türgenlik müneşçi, elbakti müneşçi, katın.
Yok kanıttan olaktağ mas ünyakta, olaktağ mas bir usulü bayıbıtır kolabra eti tit. Klimatik klimaks, klemen sedi diyeyim beni öğretmen olur gayb. Olayım bu kene tit kahanere betim yestetin bulan olaktağ. Vatta. Коренной тип леса все равно на этом месте вырастет. Вот он и не товар был, конечно. Вот он, эйги искусственно бәтін хирегер үрінері қатын хөпті. Қолу бір әте ойыр мағын, омай бұт мастер қоққынан барын. Бәтін жа ол қалып бар одын. Ол месті тегер. Ол месті тегер мас үйінен хөпті. Райын ераванда еменна мағын үйінері қайын. Айылы қандық аңарығары. Қандық мағы деген? Райын ераванда еменна түгі әр условия тігар. Природно-климатическое условие тегер. Тит тереген. Күнде доктор билген биһи кылгас токтобулга барып патал кеннеттен уакка умай бит махы туттуукка сөп то деген итиге ме хоруй берек бит яны бир анын көрөшүлөр бит сыналар гытын итилер битин биһа сурген эбетер эрген берек атын сөп бейнен бирге болуп. Екетенче сүрбе 1 сыллаққа, тенче 696 юр бахары. Екетенче сүрбеккеге бұйыл 563 айур бахары деген статистика көрдірір. Оттан бұ айур бахарын кәнеттен чүлігер түйірілеті қайдақ барары, онына бұ айурғы майбыт мағы бейгі тұттуық бұтын сөп төден көрәтшілер бітіме ұйтыл ақтыры біт ұлтуғынан бүгін бейгі кепсет олар обыт, ұйтылар кетін, аналар кетін, әседі көліп кетәр білдірәбін. Бейгетті бұ енені чүлігер түйірілігі үләға қайдақ бұхыл ақты көлелер біт тұғынан үсі кепсетті біт, оттан олықтақ жон Бұлырын ұрдық жолан ғорны ұлуға ойыр бағарығар күз кемсі қалай біте, онуға отты бұхамы ойыр бұйығар оларыр ұлыс болаға. Білеген бігі бұға қолбан оқпыт ғорны ұлуғыттан Мария Георгиевна Константинова ғорны ұлуғын лесеністіватын ойырын туғаныға инженері Сибәске тақсар, кенем Сибәске бар да? Бар біте. Мария Георгиевна, өтеке әне? Жәрі бастан тұраттан бұ ұлысқа месетер үліғі жәр кейі боларын бұғытынан бұ ұмайбыт өйірдері чөлігір түйіреге хиқат тұқылы барарын күрттіксе кепсер бағалысты. Өйірі чөлігір түйірі мероприятиялар бияқа бұйыл бұ Надежда Васильевна әпетін күрдік. Бұйыл басты күвітін компенсационны лесе восстановление оңардылар ағатылар ағығын тұғы сылай 5 гектар енін әқсірге. Оны тағынан сылақсын ғозыданы бар. 600 гектар енін әқсірге сефтен мероприятиян ғылы ұтасы дестие, естественно, восстановление лесі де. Онына 10 гектар сірге рубка осветление ғылы ұта. Тенек мероприятиялар бол бұттыра. Оны тұн мас оларды ұтын тұғынан кепсері бе поллаққа сиресийской акциялар бағылыр. Ол оның посадим лестен сохраним оны посадим лестен акциялар черчелерінен бұйыл 12 тұғынша штука 1-2 ғыллақ қыра сейінсі 5 мастара оларды ұлпуд. Ол маға қантылағыты? Қысасты әйнеді мәрі қайды әбіті болы. Рязань қораттан келбет жоннор Красноярскайттан ағыл бұттырды. Тоға атын септен ағылы бұғылағы ең көрдіқ қына? Бияқа бәбдер питомник деп біттерін күрдік өлі өхмеға, онына намғы барын білебін мен. Ата күтті кемдер бәлірі ме тұғыры программаға керенлер ол, кәлін еңнер ол Красноярскайттан ол бұттырды. Итылыс бұт. Ата олмас, бұйыл олырды ұнынаға де? Бұйыл олырды ұпыда. Ата бұ күйінге дері қайдақ бұғылағай тоңғыру жа болын әрір? Оны кеннер әмір әйіл кілінлер әмей көрек тәқтір, істек тәқтір. Оны әйіл кәлі әбіт. Әтінді көлі төгі күжіс тәқті ғандығын ең бен үші местетігер бар кейі көрдік құна. Әбетер Онда айылғатын бәдін түгінен үлесі басынан үлене болара бәдін оңырыры, онында бәдін семелерін ұспытмас, конечно, приживайымаға өчуі болар. Онтан бұл күрдік ол привезной мастар қайдық болаларын бірге жүйдік кәтәң көрелік бед, оны жай көрек ұлаға дені тияқтын бағарауын. Тұғы қарақаттары көрсе ғоты етенік жөлігер түйір үлетігер
Yine gün kine kine bulu da transport diye. Toplasayının toka kayada. Urku kariyer siriger olurdu uttur. Her bir aksiyonun atak bu bahar siriger bol bu sirge iminle olurdur ga ustuk polar. Kini ne kulağıra o siriyen bastan rastı. Kınada o bahar bol bu siriger rahat diyengin üleliyken kayakınada o ustuga onna kadar. Сөп жагорнага эти урдук чөлүгөр төрөлөттөн күчүстө кара болунжир булак бичи төдөн ал келимас бол бутун ихин анан эха мари гүргөнүн мактанабын сибаска такса хаджибуккар лагар сетигеле болот. Эп тишиба. Проскунк севина келимас канты сетиге дигин. Кирдик он Аллах Аллах сүм. Эбетер кайда мөһим нерек та? Ото бе сертификация дим бар. Ден сертификацияны берек кактахымды. Если инспекция сахарит, а так, конечно, сбор, если провести сбор семян, ну, шишек своих, семена собственные, зигудерой, можно этим заниматься и высеивать, высаживать уже конкретно свои. Бери питомник надо. Бияха питомник надо. То бебит комуян семетин обработкалан сертификаттан именно олордон. Кутун ден үеле касам үе кетеген болла ди. Анан тугаларын ол эти семеттен сагылыр болла хана касылы бу сүсү бахылыста та бу үнэ. Үнөден кетеген деп. Жигавар бу тух питомниктер ден бисиге дүйт. Биге кадере bu tuspa kadarı ile ayılganı kimiz kürdü ile tuvalı kuduk cengavara gitti mas pitomnik taradın cengavara tığ kahestuğun naha tuhala onunla kaçı birer kıhtak otrasil bulunsa. Pitomnik? Pitomnik. İtoğe. Gitti iki tınçı on tosılga okonu bitirdi federalinay kompensasyonu ile sıvastanavleni edin. Ola da gitti barhoğ bile hitten kostur kampanyalarından baralarından iddiler. Төһө площади ылыгыт, хоччужу площадька олор дохтакыт ден. Леген бар хокты Дальнего Востока ныр дефицит турар. Сажени сух. Улахан питомник Уссурийскага бар быгылах, бу бычыкан питомник бу кимнах кенлер, гатулар кенлер бар, Красноярск яхынлер бар. Он хок, он на Сибир проблемалар ден хүрүнүн кимнер бес махы үндирелер. Кинлер ол хити питомниктер. Бу кимнах бу агатулар кенлер тоже начали. Ага. Тит Лохан, тохтар да расадылык. Хоккос лебе. О, колобра маттага биле Пелагея Горовналах Габышева. Деревине тахыгар биле бунны онны гүнәм турар эти кухан бая мас кухан баллады. Вообще тинни гол бит чип бит мас колобра энергетика тукта кухан урбу каппыт ден. Урук кухан ден балар хәпте. Энергетика тукта кухан ки яха курук кухан дәет. Ол хем балланы холоро Пелагея Горовна ден бараксан Габышева ден. Uçutallah tabi, badağa bugün tuğanın tuğanın uçutallar bıtı ne kadar deli yakat uçutal kınına. Onda valla ana, onda kine ol, bile oğullarına niye sibes tuğak kamil hünderen törüp bittirin, kamil hünderen ol deriyevine tahı karamay bıt tuğu bartın kettere misbite. Atanı kettere kim olu gittin? Onda kine de, çoğu bayatık vastanavliyene bol bıtı, onu ce nauka bağı oğullar. Bayatın kıyhanı кандидат наук болуп та. Анан эти Ото, хо, мөхкердер осенен көңөлөнөп деп ким контрол керек? Ото, лесничестволар контролдоктор аны. Эхидовичлар. Ох. Ото. Вот, энле кус. Ат вот оңорок. Лес ресурс болуп да те. Лесничество көңүл берер. Анан ат воттан берехтер инга. Капуд маска сугойга чаны жанга берерлер. Ат вотта. Мм. Оттука. Ат собственных нуждин. Бир бар. Короче, кыты хаддетлер, онтан ишир. Гэта хари хэс тэвит итвэ гэханэн. Алло. Алло. Дарабу. Дарабу. А, бакырыз кэттэр мумаш кэрэбин. А, тухчэн. Иси, парамы
Sözünü asfaliyene gönlükten mas oluk çöğü düğünlerimin bu Kılbas Dağı arbanit üresinden bilebin. Arbanit üresiyakka Kılbas Dağı zavodka 5 mağınan arbanitka kampanyan bu yüzden tuttanlara da onunla cepren sürüyor. Tuhta çiğin sürü kebdi bitti. Promosyonu asfaliyene kurduk. Yani bunlara başta kuttan mutlaka kumak koyar onu. Otuğanları bunlar kim bilgiler Udmunlat, bunda vapat, kelim abi, tuğa, olur yüzünden tuğa. Olur ki öyle yüzünden evi. Paramızda, o beyazı o kırsına yaskaytan, mağalık dağılıkta beyazın, beyazı işte istemeler ki, çekirdek çeki, hama hep kadar. 200 sonra bunu bastırabiliyene barak, onu bunları kabile yakalarını, onu bilmezler mi bizi, ezer oğullar. Onu çok iyi bir şey. Tuhağa taharınıydı, tuhan Allah'ı dinle. Tuğ diye dedi, dedi tuğ beyte ayılga beyti ger çülgür tüherir ger. Kömülhenleri bir yakın. Beyte şu idik günler dedi. Tonluk. Tonluk, cengalar onluk polan baran. İti pitomniktar den, iti vazbozun henden tuttu Kanada. Pitomniktarı onur o Kanada, onunla töhek ıllarının promuşlinin eskat ılaniye Kanada savjinistarı. Dibisit soğuk buluqtak. O promuşliniz beytin... Bile rekultivasyon diyenler. Rekultivasyon ikililerden iddiler olurduğu taktır. Alır olsa kulları hılay yakası 500 tugahirge olurduğu taktir bulanlar. Onu tukadere... Atı Vistalı diyoruz ki, hege kutlis resurs bu baharga ülelehen barangıd, baharga nitten hayda hame ülen yutakıp tuttuğu hana. Bir yaka ton meripriyatiyle bağlar bu vastanavitiline. Kulura bulana bu gözdarçın ezdanina государственные люди баллар тохтин содействие естественному возобновлению де не было на те хотя тенча был астенча гектар би содействие омора беревит булана кердилливит сирге эвитер булана бу бахар бар бута үстөт ул бул бут узе бу тохтар то подрос үйдәнәләр хиддерин олору бөгөн хаган комуян көннөрөн бу бири өлбөк пайбы планы көрөм бере. Тагынчандан гай яны хадда харасты гет. Восстановлениялар. Тагынчандан гай яны нәксери хадда харасты. Ахыргер ахыргер арасты гет чагыктар ха бу йылдыга. Аны буларны би бу орыендерден түгөтөбүз. Бипе би сөйлөйм. Такен алрат думай. Бул орыендерге түгөтө хад. Төстүүс, үстүүс. Бу горный улугар хлура буйыл. Ulhan Bahar'da baranlar 600 hektar. Ulhan Bahar'da babasıdır yer arı Ulhan'ı. Sebep salgı yapıp, demet oktobu gavarı yapıp, olken netten jet oktobu okkara kapsit yapıp, onan eğitil abitin berin her. Бигиге Александр Николаевич реклама кемегер мәдәниятын әтен кебесте җәйти чөлгәр төрегән бәйән күрүгән әтен кебесләр җоны. Башлыгыннан әйтә аркана бу тугы һәп төп. Манна кепсте бит питомник оң робот, онда малай дә улахан билет тит маспытын олор да бит бит. Итә лак вообще мне идея. То дит акына айыл кайда кайдары. Вот проскоблекция тербата суксесия дә бар дит. Вот оно үйретебит хепте суксессия хепте лиственичный подростан хагаланмат. Да. Вообще. Ан бастакы, ан бастан хепте. Ите бир оюр бахар бар бидин кенне мерзлотны условиятта резко улар яр. Хепте. Бүтүннү у бычакты гыдыр болар. Хепте. Ите уну бычакты гыртагана, ите уну хокына канады. Кайдак. Кайдак. От эрбхара. От. Иванчай. Депте. Осока. Веник. Итлер бхаралар. Депте. Ити барта суксессиялар. Депте. Итин тең бес. Ити бейт айылғы үннер әрі. Айылғы үннер әрі. Ини кем дүннер бет? Ол оты хүй қанады. Ол оту. Тоғы дейті қана бұл маны барта чалпақ болы хатар тұғы хирттен. Депте. Ити уыны біле транспирацияда хуақ болар бұлда. Адамас. Обырғы пыта
on tuğata bollan ola huaq bollaga dep. Innegenen bitini u bolaga qalır. Etini üretebit biheki toga de qana eti institut mirzatavedni bitte il betton motor eti u bolarangan ajjaqay baharar. Bollar onu bollana te ol bollar göseti yelik bit hepte. Onu bollana edinnik oti ular yarın hepte eti ayılqa bete hokunlara baldır. Hepte. Anı ol kennetten eti opput onton bile kustar niktar bit eti ümitlerin kenne hepte. Tuakalar. Katın. Hepte. Tiket yelik bit. Tiit tuğunan to kuydaman dağını. Hepte. Katın. Ol katın üynen tuaka tiikke. Tiikke usluviye ngoror. Hepte. İti barata hepte. Olak açığını kese. Если это большая гарь, большая вырубка и много раз там был пожар, нету семенных деревьев. Все равно надо делать искусственную лесопосадку. Açığını hege tiite olur da ot, açığını olur da olup bu batakta sanki. Onu olan huak. Мен отан ити айылқа хукунун этебин, депти. Айылқа хукунун. Ону булланы айылқа хукунун биһи тоганы канады, депти. Бу чикиде петер батты диван, депти. Айылқа хукуна бете оңроругар онно көмөлөн бири канады. Ата Вячеслав Дион шаһир асты бит чигитче, колу бир хайда растан биринчи май бит махандыгын алды. Ол раста тахтына хин үйнөргөр чеп чиги. Растагын не алык буни телгеге гуду bu ıpıraskına rastan gelip fakir. Onun için ne kadar mıya mahani bilmez. Antonya. Eroziye olar du, tuğuk olar du, tığıl üren kâher. Oleyen bunu boğuluklara da mıya halları halları rastığı kılmadı. Künten karıstır, tığıltan karıstır, külük yiyin var boğulukta. Bu hiyemetten yiyen takarı var. Kıraççı kıtıhır, firgat harika, istebit itiyor ki hanen. Alo. İstebit. Merhaba. Ben bu kebeyette yaklaşık geçen şeyi çok veriyordum. Bu sakayra klimata tuğunan, tuğunan, tuğulan, örtüğünü kongulu yakınlardı sakayra. Olok. Vanna turamallahın ete baharı moru tuğat, bir kovoy uattarı, tuğak uattarı, süreçne uattarı uyutu uyutalarda. Bu artık baharda bu, gornaytan namtan var bu bahar, bir yuka kiyesi. Bunda kaysa mülüet tuğu, bu bakıttırır semliyat dağı, artak dağıt yere semliyat dağı. Kihi de o da, mülüğü ne kihi kele, umur Allah da, barca mı kihi bir şey var. Akba harga valla kim de kıhandı? Böyle kereti bu hataca, o yakalan, tuhtulu, ece vaksı yani. Kihi ne kadar boğa tuhtuğu var dağın, ana baharı satan umar bata, künüs eri umur al. Gün cikinen baharı umur bakta. Onu, onun vaki eti erivin tuhtulu. Anda gülü var, dişiyeti var. Mahtal renkli bir kere. Dese de her onları. Baharı tüyünü mulları takı den hep kede. Günü zaten bu temperaturata ola atar hayır. Oleyen bir havayga kubluyan barar. Kiye bulan temperatura davleniye tühen allara tüher. Ol bir eme mulları kayıp. Atın utarı otağın dedi. Bili baharı mulları arkası körüngütten bire. Onun hem bir tohtiyeni mi var bulu ne de utarı vatta köre. Ateşi de türütün köcüten kebi her bulbadak da. O ateşi utarı vatta hindi bulana bu palasa belemden evter istiyestüvene bariyerden otulur. Meğen elan o o yur atıldıktan yürekten vatta. Tığılıyın uç vatta. Bariyer var, tığılıyın var. Yürekte ehtirin. Otun bulağın eti bir higi tohat eksik eti bir bitti. Umaybıt o mahe komiye hangi nece tuhaga taksar da o sene nece mayıbut masbut etiyle gede milyonun gektar da sırge mayıbut naha kini bu большей степени кора повреждена вот древесина сама по себе она очень даже чего кот тухо можно использовать тем как дивиди теми то эти тураха пытмас эти у мойбуту юрга юлен халбут тураха пытмастер кайсы толар төһө борту болари төһө төһөр оны турун хеби борту болбакка ну также в принципе как сосна, ее используют для строительства, допустим, да, сельчане, и они столько же и простоит, я так думаю. И мех пулан албат и тюрган байдык. Курана пага. Надо пробовать. Умай бы сертен лалла была. Курана пага. Вот у кулуры. Куран, катам баран, вон на целларга турар. Сейчас мы говорили, как раз все думаем, постоянно разговариваем, чтобы использовать, да, для
вот как называется оборудование? Шредер. Шредер или измельчитель, да? Сейчас, ну, чтобы на месте сразу измельчать. Шипамурод. Измельчитель. Измельчитель, дробилка, дробилка по-другому, да? Сразу, значит, дробить там же на месте, получается, и для дальнейшего использования, как вторичное сырье получить. Ибо полубра липснелингинден, бля, печи медленного горения единер балладе. Он кинер крамаганан тут оттокаеп, он шипанан оттокаеп. Полубра его агатулер телдерин кудук, еще байтак брат не шипан горомора, но полубра агалан брова. Атулы хкава. Даже атулы хму, а махенга блин атулылар, вот такой примерно. Отон он нук маху хмуянылар страптанар духтуки. Только он легко был, хомяка хана страфта на гамма именно. Не было дни, рахана ох погоди. Ола рахана ох, или с нечистого гати я хана да. Ты эти умы это реян когда-то. Ну, она деревная, тухарка малая, предприятие урока, и килистю, он у тухарта хара. Улево, джомбо, улелар. Анна Санадия, маннеми, короче, ты говоришь, ты тига, джарай фиргата хардовит, и ставит это. Он улелья ханады. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А, мастер, есть вопрос, так по. Если бы им бахар дота болла, о бахар бомбу сидергер титер охтатланерлер. Он ну ба, он ну бихе комуян ларна вот, тенера сутария. Он ну кенгулю кантан улабутый. Сэп. Да. То хава тахсын этихсыда була гибет. Лекин чекин билер булла ге. Паңолын отта олорор хыргетиг атлисничестволар районнарынан баллар онно тиенгит алар булла кыппо. Но тохтаганы для собственных нужд ден бир тох бар гонунан көрүлөр. Каз бир ти граждан барларга. Оно хомуенлер дилду или босқа берилди. Делени курдук хатчыга. Отта хатча ставкалар он тоюн отта. Бир оно тыгынчаннан онан да же болбада. Оно сен нагыры растыклары мен растыклары эн качы төлөк кана. Кенге качы төлөк кылар. Оно көрөк кана. Кон улар хыла улар ярды онна манык көрөн хаян бен хек кана да валлаһи. Хокук мутсайдан. Бир хемедик үлеле баалы бу санитарный рубки де. Те сплошной санитарный рубка дем бар, выборочный санитарный рубка дем бар. Только улана Аллах объема каравайлар. Сәбиһә хабаны нөрнгри луха юруч үлгөр төһриге мен бир бастын үрехтәк онуха кинлер кайда үлләрен тохынан кепсәктәр биһә сәбәскә нөрнгриттан Данил Иванович Куличкин бу нөрнгри районы лесничествотына юрын кырстагына инженеры эфиргә тәхсин олыр. Җәрә Данил Иванович үрехкәтен баһалысы сәбдә тәрә төгәнә. Үтәкәһәнә. Бу кепсәдәккә биһә райондар бир сүрүн промышленный район болорун быгытынан компенсационный восстановление үйсылынытылар. Быйылгы булаандан 300-300 гектар гытылык тагыта. Аны беге бегека перевыполнение планы болла. Анткыт 311 гектардан такса сирге компенсационный восстановление болла. Агыс 105-ын 3 тыгынчатан такка маслар долуна, 5 мас үксө буллана тох промышленный тректелер тохторунан заказтардан алынна Бәвитер районы гене бул бакка Алдан районунун тректелери мен каятлы бешер битерми алыптылар. Эти маска каттан келери? Тох? Эти алар доллар маска каттан келери? Подрядный тректе беге бир үрлөдө о Растимлестен, Хабаровский городтан. Кенер бәлер питомник тахтар, олар бәлер мастарын алар доллар. Үлеген бес. Оттан қайдақ бұғылақтыр, қайда бұғылақ айтыу сені олардың мастар қачыстылар нен көрді қытына? Оттан жігінен көрді қо бейіне біле пірішуаймас енінен бұғарылыр, төхе қачыстылақ болыра. Анко бұлана 95 бірген көрдік, пірішуаймас бұд, бүддік. Жоғы бітті. Это не в этом году уже высадили. Было, ну, пола. В этом году дождливое лето, очень даже сопутствующее, постоянно дожди. Он растим лес, выращивает сеянцы закрытой корневой системой. Там целая сеть теплиц, большой лесопитон. Данил Иванович, вот он идти, эханы карбо юру, бейте, чоли вартю харинка тэхарор дукте бетери, те юнербиккер, эти не кумелехор нады ду? Кумалыхар нады болар дейханды бүн тоғайтар ойыр бағадыр олақ кенгедір алалар. Оны болы ана бәді үйінергер
Uluslu Rakan. Bihisir biter kılır, Nürngire rayonu var, Banitepit olaq mürtük. Onun bulağına bile istemeler kılır, sirket hem baran ünelergar Elbaqba birime barar. Ardılar ümmet tanı. Antон институционал восстановление компенсационный была она барара олосчугай барта барабалдан ордулду онна биле агроуход ин барта ытылдар была она чуй булган атын жеримгири хабарыс кегетте хадира илгатына хем агыныр курдук була хай үдүт жолдор ол ен багар кенлер мастерия хүнелдер болу же токча хандыгыны анны болу аха бехене бу кулур именно кенлер бешир бидер хепти бер бехе айылгатыр хепти бер курдук условиялар кына үндерем тахарылдыр. Otun atın mahallardır bulan vardı kolubra tiyit egin. Tiyit bir hekal olurduğun korolikler tokka bulanı bile aksiye olur. Demi ühü sılın bayıl atılığına sakırnim lesken onu bulurunu aksiye olana kedir koreyski yeni olurdu uttara. 10 kıhınçı kurduk sajınız. Onu tıkıp da mene pürживай mahalla kurduk eme. 15 birhan kareta. Сөп, Даниил Иванович мақтанабын, бағыр туамет етігілақ бола айығын бәғін, бәғін бұл бігіге студия бітер олар өл жеттірді. Атын, істерге үшуі ба, біріңе біреме ұлақан маңық өйтік сұлық. Сөп, ата бігі еттақ бітіна. Де, өйтәрі бағалысты, профессионалды. Олар научны өленнен, онна жарқтаналарды сұлықты өлесі восстановление, қайдақ барын әрі үйінде. Бехе улана шкурное лестничество дем бар. Олар бехе те акциялар ген тук кытты бе аталалар. Келен масалар болдар бәлера олар биле меч коли савайын туттыр гөйөрнәлләр бәлерем олак тынчына масалардан келен көрән тутан каван дип үткәрел барда. Аны те Кырыгыбай бай чуй бай леса паласа бе он гыллыбыт. Ол онны буара растының калбы сиддерген балдар ди. Ол абрак ин өскәбәте булды. Атын күне хаустердер болонлар Улахан манды күчтә хаддактар продолжительнар дактар төспәктәренә ну кабрат яшкә хакта булды. Онна сербит биле тастак кумак ин болан бес мас юнәргә ролог чуге. Тастак ба. Хәер дир бу лахатчә. Сәп дәйел ваш мактанда бун. Сәбәскә тәксә бүккер. Онытын үләгән үрәхен кепсә бүккер. Сәбләгә сәтиләре. Сәтиләре. Да, шугайди, просковыся хайгал плачи. А ты тебе с мас тени хайгинди? Горелай багайд. Альдаха у моей мты мас баллад. У моей мты. Сымалатыр бэбэт. Он на те, ото, для костюр дума тарган нахан бэс лабата нагалан урдым да бидда. Бурду гэнар да ок. Олихин, холобра, манна олохтах маханан жигнан тит болар. Бэс лабайд. Бэс агасыры бургын агарир. Ой юрттан. Аға сірі бұрыған. Отау ғонша бұрыған тит мастар. Сөз бұрығантан аға сірі бұрыған бес? Бес, аға сірі бұрыған. Беге қолары көддіқ бүтіні барта ойырбұт бес күддікте. Жаңа бар просто беге деревнелер кірділға туралылар. Хуал кірділінан барар. Оны бес беті Құрана қерінен үйінер болан, беге қарық бұтығар бес меджі бұрағалыға жер болан, бес Елбақ бағы дүк өстір. Jangan wara besol agak seribu ribuan. Jangan wara leh ni dewan. Hiti pitomnik targa bes suajen hiti ulahkan problema. Bar buluh tak. Pitomnik targa unilitar. Kira cunis tengki biar karan ton salgi khaydak bola buten hiti masa tiak kais tewit itu kehana. Itu kehana. Mem bola n tuh cinti tarere. Dahi ke sakah ada ton kima put atau naik kawat Allah katanya mian federal nai center tan oleh yang kelabra. Республика была бы пытаться добиться законодательной инициативы на блоктаде полагане. Повара будто она дагана, воюру хвоста она дагана. Бартыга холбура хайдар эту маа олуна хокорна келенлер. Бартын качактан, жонус тараптан, яны вак тудан хитерин ортуп батты. Жинан олехин болана каян дагана добиться тугунан Илтим Мәхмәт законопроект келдерете булдыгане. Сәп мақтанады. Өте мен сәп әп, потому что Россия соқуына ден ары атын, оны бе манда республика кенгер білуге дәқ кең сілгі олары. Бұл вечіні мерзілата алады, әлбәт томна жонлар еңін бұхетінен. Беге оны подзақуына ақтар, оның маңық ден ұққанның қанның үрі күрі олары еларды ақты оқтар бар бұл ұқта. Көліксеріні бұбуың өсел бәйім береді. Федеральный хокон бұбуытын үдігірісі республиканскай хокон бұбуытын әбен берәрі олары күдікілмір. Бұбуыны бол батақ, наоборот, сұрақ.
Көңілі берекпін баға. Көңілі атан федеральный хокон хаптуп болғаны бер бәкіне. Бұл ұтыры бар ба? Баратын хабан алалы. Катама да? Түгі кілдер атап тұра? Түгі неген кілдер атап тұра бұл. Түгі бұл федеральный. Білген маңды көпсек қайын қарай ғеге департамент қырдық, ғеге бұл чөлігір түйірігі ордық жолан қайдық қытты ғағыты, оны сізді тек қарауынтың қағылды ерке есі. Сығыңғы қайдай. Сығыңғы. Сығыңғы ұтты. Онтың бастатын тұрын тұқтияққа бейіға министерістіға бұтығыр үлі қалар болдыға де Москваттан хокуан өттінен. Ихи балалағанда бағаргыт манды кәлбәқ отчығын отчытығыр лесі восстановление отчы жыл компенсация барықтақ болдыға деп құрды. Оны бейі ол өлебеден оғырары бұд, бейіға подведомстыны дәрелтелер бет бағалар, екөтлес ресурс. Оны кенілер ғоз заданияна оғырылыр. Ол ғоз заданияна оғырылырығыр, лесничестыларға әме план работы оғырылыр бұлады, барылырығыр үллерін. Қатолықтақ сірге, местетігер лесничестыға өлетігер жоғаны сүрінюре түгі ұйыр бағарының май бітін кенеттен. Ойыр бағарыңыздың үлісі восстановление та болдыға де. Оттың бігі үкі қайсқының үлі лебітте. Садействие и естественному үлісі восстановлению, оны компенсация. То есть бігі тоқтар бұд, лесничестылар бұд, келінлер болдығына садействие ғоролылар, көмәлігілдер айылғаға үйіндерерге. Оның арендатордар балылар болдыға де. Келінлер әме қол бір сир арендаға ұлалылар. Оны ұрып қалан барындар төніндер яққын ады олыға де. Ол төніндерерге әме ресі восстановление ғоралар комиссационный барар. Оны бардың әме ұчотты өттек көрдік. Сөп, отты білген бейге бұл чөлігер түйіріге тоқ сатек қағы бар еденге тоқ тоқ. Өрі әге ханатын сән көріс. Бейге қайда қатшы оны бұл ойыр бағарын кетчетек тақ біте, оны жайетін, ербет тоңы ол жайетін ең кетчетеге бейге дөлдек тақ біте. Ойыр бағарын қайдақ көчеттір өттін маңын специалистерге текеп сияқтыра болмады. Мен болданы қолы бұр. Мен бәйін көлігі бір. Мен сұраған әдеті ол бұлықтақ болуара. Оты хөп. Мен бір хамай көлігі бұрығым маңын әкті. Бейгі болданы ұлды бұт хері, хөпті бейгі барады бір хері құрдық. Ханы бұт хөпті. Мерзлатта хөпті олық сүйінен арас өңнәқ. Оны кемді білбәт, бігі барды бұд, бітомниктан ұлы бұд, ұлортты бұд, и хорошо. Отчеттаты бұд, и трава не расти. Оқан еттін, өпті. Олық оннық бол батақ, өпті. Олығым болланы, еті бігі ирбеттоңы институтығар, өпті. Карталарың ұры бұд, өпті. Бұ, хер олық аппасынай, бұ херге бахар олық бары оқтақ, керді бары оқтақ. Бұ маңына кердегі өп. Оны бағар бардындағаны өпті, ден құрдық өпті, оның панятия бар болықтақ өпті. Ол бағар бары өқтақ, қыдде бар өқтақ дер жерге? Ол жердерге өпті, олары болағаны, өтті ұлған білі бағардыр кәнелер әтті, бігі тоқ барын баратын олар домұт өпті. Ол апасынай, хамай, деолық, не ұстойчывай, хер бітер болағаны, білі бағар бар бітедерін, бастан Науғышның өлелер бітігер. Епті. Етіне көмаққа қолы бұр, етіне көлдірділер бітті. Етіне көмаққа білі мас, білі туақтарын ағалан, бітомниктан ағалан олар дұға дәлдер. Оны, ән бүгін олар, ол ұсқожаға ағуғанды болын, ағуған бесті болын, епті. Ну, әхил үйіне, әхил үйіметағаны үс ұлынан үйіне, үс ұлынан үйіметағаны бес ұлынан үйіне. Оны, епті, бапши үбі құтар олықна аптау. Епті, оны кеддер балдар. Әпті. Онтан баланы де, әпті, бұ бігеғі, бігеғі айыл қабыдығар олық құтталла қердер балыр, әпті, мұста қердер, әпті, ледовый комплекстен, әпті, аға әрін хүрбе бес бірігіні, әпті. Еті барықта, еті деревіне бітті ағар бұллар, бұа болан, олар-олар батты, әпті. Еті әңін, еті барықта мұстан, херанына мұстан, әпті. Етіндік хердерге де тоқта бары оқтағып, етіндік хердері болғаны барытын Хокон, маңына баланы ұйбан әтерді құлы бұр республиканскі хокон бапшы хоқ болуқтақтен. Еті ғымия, лесной, туақ, лесі қазайысының регламен, өпті, на мерзлатеден, өпті, үш өйдің оңғылы лек, еті қақа әрегер оңғылуқтақ, өпті. Отча баланы дүребенелер тастарын баланы бейгі олық бапшы, олық паркы құрды оңғылуқ Мен жатабыт айдамат тағаны,
Hayabat tağını bol onluk bol vaqta. Sen bir haqa karatçı kıtır, firgı tağırıqı o kanitten bu ıytı kirlerin toxtutuq. Bu destabit ediyor ki hana. Alo. Alo. Sibeske vargın bağlısı da bir firgı tağıstın. Alo. Сәп мақтал, сібәз бұғынды олақ. Әйте науқы түттен көрдіқ бұтын, әтчіғыны қолыбыр Иван Иванович. Бұл сәретігі Ақсанының әтчатығы қадда құлелік тәқті? Оттым бұл Ақсанын, бағар Ақсанын әтчатығы қаден тұқпа өпросе. Жыңға бар арас үрітті әкеде өпросе. Қолыбыр, бұлры нұмай бұт ойыр, бұйыл ұмай бат. Тоғымай бат еден оттуға хуақ уже. Барта былырын умаян халла аде батта. Олар эри хыл баратын биреме баратын кытыр ол оттук материалда хим бир эбиллен эллер. Вот горючий материал один. Он тукалыр холыбыра 10 хыл болан баран уже умаяр кахтанар. Сүйсіл умай батағына он туката элбек нырыттыгел бен бахар астағына отой бартын сена хықтах. Төгеннен оттук элбек хочынан ота үддік болыр болады. Билеген ханды гәрә территорияны отой уюр баһарытын хаваң аяқка онна онтыгатын оттан меҗи бүге туры кадин хаддагыры хатаммата ул дигән. Отын нәһәле кытын агылары ген нәһәле кытын агылары растыгы җы кып бу биле этиле бидин кудук парк вой уюр кудук. Онны кулыбыры чугас территорияны кулыбыры 100 метр ла хире хин кык барынан олох доктордан растыр гыхтак булыктыр ди. Сер кайыннақ болықты. Сер кайыннақ болықты. Жоғына туы өз жалтаты бәді көлікті. Ну, Дальня Восточный гектар берелерді. Ол гектары бүкі бүсірін олы ұмап бат. Конечно. Оның кірді өп болады. Көңілдақ болығына көрді. Көңілдақ болығына. Оны баға, баға ұтты қаһам арар бар. Оны бұл әйте де үлдір тойыр ете аластыр бұл палдар бітті. Олар бұтты. Тоғы өске әбеттір әйден еті мен ұсылды әбеттір болғаны бұл бітек. Оған ғылағы өлелерінен әпті. Етілер болғаны барыты еті бағар бұл бұтерігер өске әбет. Деградация, мерзлата деградацията ағыз тігінші ғылыныр әтті өр. Бес тігінші ғылыныр әтті өр. Өске әбет еті деградация бар бұтердір еті алас болан тұралды. Неден бара? Оны болғаны то оны қаттан бұланылылар деп дейді аласыны отложение деп барып ол аласыны отложение абылдан етінде остатки древесного угля деп барыта итінен баратын чотка бахараннар деп дейді барыта бахар деп оны бұланы конечно дейді бахар болыр конечно это деградация деп дейді ота кадр по проген қайдағы Агатулар дейді, хе, оны білім не кетей? Тұны... Я білген тақсақтыр ба, сама. Бұл деп бітті, өске әбітті, онаға сылыққан 5 сыл болды, 5 сылы барды. Тұны студенттері қаста қайысқанымы, точно ойыр лесной дейлі, оны технологиялы сағет инпроизводстен, екен направлейінің қан білім не бітті оқылары. Ачығаны хен үтчат салғы тақсы де? Кадр білім не кетті өті. Батагайский разлом дем барды. Ол оны көрдірек қынады, әббет әдбәқтік жоңы. Өтчаны бұл бесір бүтін үті мұз болы қытар дейін, оны көрек дәқтір. Өтчаны жекендер, ой, бесір бүтін күлді қырыстықта ғап бүтін. Аны бұл ана батыгайскер азлом тулатын, әпті кемді көрбет. Әпті кемді көрбет. Аны бұл оны сүйінен квадратына километр хиддер, әпті. Еті ұмай бұт хиддер. Оңай бұт хеддер төр алан күтіген, еті мерзлататы деградациялан өпті. Бүтінні төр алан күтіген туралдар. Оны кемді көрі де қатабы, қаябаттан өпті. Етіні бігі, спесиально өтті бігі, оны барам өті өрет әбет, өрет әбет. Бұл шалкапариация өбет бұты өтін тоғы кәттір бәттері шығыраққа уаққа тұрғы бағар барыр түбәлтетер сағағы құрдық ұмайыр олтығы ден. Дәрі, әйт оған алақыт әйінде, бәттіргені көпетті қара. Атан ите лесопатология дегеннен бияқа отдельный специалист өлелілдер. Именно ол шылкапрядынан қайылдар, инспектордар барылдар. Әйтінің ұғыс бейдек қанады. Оны әтінен тұқтен әпті. Жоғын еген кеттер, әме көңілілік бола кеттіктерін әптенді. Көңілі болдағына ұлықтақ. Себет берер дұр. Бүріктің ашықтарын құрдық аға. Бүріктің Телеванович, бұрларын аттырты, бейті көте өте. Тоқ тек қанады. Бұл жоғады көпсетті бейді, бұлым бұрын
Ağan körü qara bat bile iskustvennoe vosstanovleniye che mutan ontığınçığa barğı vıttı. Оттон биги от себит площадь тербут миллионнан га. Лекин каддак таны болбут нин сим бир бете чүлүгөт төхөлгөн эрине канат ди. Очень сильно развить питомники надо. Питомник тайнындар жакка максанабыт бүгүн эле табы кетер, таңга болгон көндүгөрөчлөр бүткөсө хадир.